Барлықтарыңа сәлем, достар! Қалайсыңдар? Сендермен бірге Дейді. Иә, достар, короче, біз бүгін Poppy Playtime 1-ді ойнайтын боламыз. Иә, көбісінің сұрауы осы болды және де бүгін соны ойнайын деп тұрмыз. Так, мен көргем осындай ойын нені, бірақ ойнап көрмегенмін. Давайте бірге көрейік. Мына жерде бізге ана жаққа бір пароль жазуымыз керек и бір түстермен. А, міне, пойыздың түсі жасыл, розовый, сары, қызыл. Жасыл, розовый, сары, қызыл. Все, жаттап алдық қой. Неге мен жай жүрмін? Бірдеңе тіреп жатыр ма? Все, давайте кеттік. Біріншісі қандай еді? Ой, ой, мынау болмай ма бүйткен? Reset емес. Жасыл, розовый, қызыл, сары ма еді? Сары, қызыл ма еді? Сары, қызыл еді, иә, міне. Так, енді бізге, міне, картета тұр мына жерде. Картетаны алып алайық и картета мұнда салып алайық. Мына қолды берейін деп жатыр, иә, бізге көк қолды. Давайте. Playtime дейді. Көрейік мынаны. Короче, бізге мынаны таныстырып берді и бізде қол ашылды, иә, міне, көк қол. Короче, мына неде қолмен жұмыс жасайтынды көрсетті. Енді біз қайда барамыз? Так, мына жақта, а, бізде көк қолдың сканері тұрды бір жерде. А, міне, мына жақта ғой. Мына жерден отырып өтіп кетейік. Міне, қолымызды енді сканерлейміз ғой. Сканерлейік қолымызды. Сканері бітсін и есік ашылады, иә. Бізде ашылады ма ана есік өзі? А, алған соң ашылады екен. Окей. О, Хаги Ваги тұр бізде. Так, оянып кетті мынау. Все, так, бізде мына жақта қолымызды сканерлеп, мынау есікке кіреміз. Ой, бізде тоқ үзіліп кетті. О, қараңдар, мына кілт беріп тұр. Кілт таба алайық. Болды ау, кілт алдық. Бұл ненің кілті? По идее, мынаның кілті, иә, иә, осының кілті екен. Мына жақта бізге, а, тоқ береміз, иә, иә, тоқ беруіміз керек. Бізде тоқ қай жақта? Мыналар ашыла ма? Ладно, кейін бізде тоқ, а, міне, қараңдар, мынау тоқ тұр. Так, мынаны ашып тастаймыз. Все, алып алып, потом біз бұны екінші тоққа апаруымыз керек. Мынаған тиді ғой, иә. Все, ол екінші тоқ қай жақта? А, міне отыр ғой. Все, так, бізде жарық жанды. Енді қайтадан шыға берсек болады. Кейін біз не істейміз? О, достар, қараңдар, Хаги Ваги жоқ уже. Көрдіңдер ма? Жаңа ғана дәу болып мына жерде тұрды. Значит, бұл бізді қолайды, иә. Так, біз енді мына жаққа кіре береміз ғой, иә. Все, қолымызды сканерлеп алайық. Все, так, мына жаққа кіреміз. О, қараңдар, Хаги Ваги қарап кетті мына жақтан. Значит, біз ол жаққа кіреміз, иә. Көрдіңдер ма, жаңа қолы бүйтіп нетті. Мен келгенде газдар атылады, иә. Так, газдар қорқынышты емес бізге. Хаги Ваги тұрмасын мына жақта. Жоқ, мынау қандай место? Так, мына жақта корсета керек екен бізге. Ладно, так, төбеге көтерілейік. Мынау не? Алып алайық. Бірдеңе алып алдым мен. А, қараңдар, міне, мынаған саламыз. Мына жерде қызыл, сары, жасыл түстер бар. Давайте бәрін тауып алайық. Анау сары көрініп тұр, иә, төбеде. Так, сарыны алып алайық. Достар, мен бүткіл түстерді алып алдым. Енді барлығын алып барып саламыз. Мынаны ашайық. Короче, бүткілін салуымыз керек. Корсета керек емес, но мен корсетаны көргем, бірақ алмадым. Корсета керек емес. Так, мына жерде бағанағы салған көгіміз бар біздің и қызыл, жасыл и сары. Сарыны таппадым ба, не мен? А, бәсе, сарыны бірінші таптық қой. Так, анау менің қолымда келуге кетіп бара жатыр. Давайте мына жақтан күтіп алайық. Ана жерден алды, көтерді и келеді. Қай жаққа келеді? Ойбай, міне, екінші қолым. О, нормально жұмыс жасайды. Давайте енді мынаны сканерлейміз. Бірінші көк қолды қояйық мына жерге и қызыл қолымызды қоямыз мына жерге қояйық. Так, бұл жерде мынау есікті ашайын деп жатырмық қой біз. Қараңдар, бұл ана куклалардың зауыттары ғой. Так, мына жерге кіреміз ба? Ну, есік ашылған соң кіруіміз керек, иә. Мхм. Мынау менің өз аппараттар. И не өшіп қалды бізде, тоқ өшіп қалды. Басында өзі алып келді. Қараңдар, мына жаққа тоқ керек. Екінші тоқ мынау тұр, жаттап алыңдар. И біріншісін іздеуіміз керек. Так, біз басқа жаққа бара аламыз ба? Міне. Так, бірінші. Міне мынандай тұр ғой. Значит, біреусі осында. Айналып барайықшы. Міне, мынау тұр екен. Мынаны алып аламыз. И біз былай қарай түсеміз да, мынаған тимей қалды ма? А, все. Екіншісі қай жақта еді? Мына жақта ғой, иә? Міне, мынау тұр екен. Все, енді жүреміз бе? Не болды? А, иә, жүрдік. Так, жүріп бара жатырмыз. Бұл анында ойыншықтар осының ішінде өңделіп келеді ғой. Соның ішінде біз жүрміз адам болып. Так, ойыншықтар құлап жатыр бізге. Типа мынаның бәрі қорқыту үшін істеп қойған ғой бізді. Келе жатырмыз бір. Мынау астындағы жер бір ғой. Қиып лақтырып тұрмасын, ойбай. Мынандай бір жерге шықты ғой. Мен жүре алмай қалдым. Все, қараңдар. Make a friend дейді. Так, бұл жерде біз не істейміз? Мынау ойыншықтар несі? А, қараңдар, кстати, біз төбеге барады екенбіз мына жерде. Қара қолмен амандас дейді бізге. Амандасайық. Кел дедім. Ойбай. Мініп алайық мынаған. Так, бұл жақта біз не істейміз? Бұл жерде біз мынаны аламыз ба? А, иә, мынандайларды алып, типа жылжытады екенбіз. Еще тоқ береміз, иә? Бұл тоқты қайда береміз біз? Ана жерде тұр екен, иә, тоқтың несі. Біз ойға бару үшін корсета жатыр мына жерде. Мынаны аламыз ба? Мынада өтуге бола ма? А, болады екен. Нерге келеміз да, мынаған береміз, иә? А, еще мынандайларға тию керекпіз біз. Чтобы тоқ соларға да жету керек. Құлап қалма. Блин. Мына тоқты алып алайық, бірінші алып алайық, кейін біз бұны мынаған тигізуіміз керек па? А, жоқ, бұл тигізетін емес қой. Давайте мынадан әдемілеп өтейікші, негізі өтуге болмайды ғой бұндайлармен. А бізге бәрібір. Мынаны жоқ. Мынаны былай айналдыруымыз керек, кейін мынадан былай айналуымыз керек. И вот, и мынаған келеміз. О, все, изи. Так, бізде бірдеңе қосылды астыда. Давайте түсейік. Ойбай, мынау жанып кетті ма, не істеді? Біз, по идее, достар, қараңдар, біз ойыншық жинайын деп жатырық, иә? Енді біз не істейміз? А, мынада жазу жағыныпты, power on дейді. Басайық, мынаны. Жоқ, басылмайды. Қосылды бірдеңе. Жоқ. Так, бізде қосылды, енді не болып жатыр? А, міне мынандайлар көрсетіп тұр, осыларды біз жабайық. Ашып жатырмыз, иә? Окей. Мынаны ашайық. Мынаны ашайық. Болды, иә? По идее, болды. Енді бұл мыналарға келіп жатыр. Мыналар жөндеп жатыр. А, типа мынау аяғын жөндейді, мынау деген сияқты ғой. И бізге мына қарай келеді, иә? Достар, менің куклам міне келе жатыр. Так, біз бұны аламыз қой, иә? И все. Ай, а, все, алдым. Так, бұны біз бағана көріп едім. А, міне, мына жаққа қоямыз. Міне, мына жаққа кукла керек деп тұр. Иә. И вот, бізде есік ашылды. Так, мына жаққа кіреміз ба енді? Охо. Ойбай, достар. Хаги-ваги шықты ішінен. Давайте қашамыз, қаш, қаш. Мына жаққа кірейік, кірейік, кір, ішіне кір, кір. Кір. Ойбай, қайда жүрмін? Так, мынаның ішіне қашуымыз керек. Ойбай, мына жаққа бұрыл. Так, қашамыз. Ай! Ұсталдым, блин. Короче, достар, мынау менің алдымнан шығып кетті ғой. Қалай нетемін? Бірдеңе, бірдеңе деп жазу жазып жатыр бізге. Get up. Орнынан тұр дейді. Орнымыздан тұрайық. Ах, ах, кетті. Ну, көрейік, ұтып, давайте тағы да ұтып көрейік. Ұта аламыз ба? Так, анау менің алдымнан шығады, значит, біз басқа проход болып тұр ғой ол жерде. Сол үшін басқа проходқа кіруіміз керек. Вот, бізде опять мынау есік ашылды. Так, мына жақтарға вообще қатысы жоқ, иә. Мына жақтан қазір мына бүйтіп кетейік сразу. Так, қашуымыз керек, қашуымыз керек. Мынау өзі ашылады екен ғой, иә, бәсе. Так, кір, кір. Мынау иногда артқа жүреді. Мынау жүріп жатқаншы мына жаққа бұрылдық. Потом негізі басқа жаққа бұрылып кету керек еді. Ладно, ана жақта проходтар тұрды ғой. Жоқ, артқа қаш, артқа қаш. Жоқ, короче, достар, мен түсіндім. Короче, достар, мен мынадан қашып, ана жерден түсіп, коробканы лақтырып, ананы өлтірген болатынмын. Қаяқта анау? Көруіме болмай ма? Мынау бағанағы жақ па біздің? Короче, Хаги Вагиді өлтіріп тастадым мен. Ана астында көрінбейді, иә. Ладно, так, бізде енді мына жаққа бар деп тұр. Барайық. Мынау бағана болдық па біз? А, жоқ, бұл басқа жер екен. Так, қай жаққа барамыз енді? Ойбай. Так, бізге жол екі жаққа кетіп тұр. Тоғға бармаймыз ба? Мына жақта картета тұр. А, картета керек, значит, ар жаққа баруымыз керек. Мына жаққа барайық. Мынау ненікі емес па? А, жоқ, нормально. Мынау қуыршақтарды өлтіріп тастапты. Мына жақта есік тұр. О, мына жақ как Греннидің үйі сияқты екен, иә. Давайте барып көрейік. Тағы бірдеңе шықпай ма алдымыздан? Секіріп, секіріп те жетеміз ба? Ладно, жай жүреді екенбіз. Так, енді қайда барамыз? Мына жақтан біреу шықпай ма? Төсектер жатыр. Ойбай, біреу көрінді ма? Так, не істейміз мына жақта? Мына жақта да проход бар. Мына жақ қызыл түс жанып тұр. Так, кіреміз ба мына жаққа? Иә, еба, қараңдар, мынаның ішінде кукла тұр. А! Қаштық. Қашамыз ба? Не болып қалды мынау? Біз бір жерде тұрмыз. Бітті ма? Ö, бітті, достар, қараңдар. Короче, сендермен болған мен, Диди. Видео ұнаса, арна түрге лайктарын басып кетіңдер. Екіні күтесіңдер ма, соны да комментарийға жазып кетіңдер. Давайте.